Президент сайлауынан сынға түсетін тағы бір кандидат Мейрам Қажыкеннің іссапары Өскемен қаласында жалғасты. Осында бірқатар мекемеге бас сұғып, сайлау алды бағдарламасын түсіндірді. Кандидат алдымен облыстық диагностикалық орталықта медицина қызметкерлерімен кездесті. Кейін Өскемен су электростанциясының жұмысшыларына бағдарламасын түсіндірді. Алғашқы мамандығым инженер-гидротехник деген кандидат су бөгетін аралап көрді. Основная задача. Негізгі міндеті қауіпсіз электр энергиясын өндіру. Біздің тұтынушылар жалпы Шығыс Қазақстан облысының халқы, басқару желілері және кәсіпкерлер. Мұнда 140-қа жуық адам қызмет етеді. Негізгі құрам вақталық жүйеде тәулік бойы өз міндетін атқарады.